Иңізге яқшылық, бәлі теле қараушылар эфирде қараша шеркеш өкіметлік телерадио компаниясының ноғай бөлігі береміз соң қабарларды. Қараша Черкес Республикасының башысы Рашид Семрезовпан «Газпром Межрегион Газ» Черкестің яңы салынған тамадасы Олег Дергачевтің ұсылғысы озды. Ноғай районында орнасқан Еркин Шахар поселогының аграр-технологиялық колледжі 90 йыллық мерекесін белгіледі. Есентуки қаласының Владимир Шпаковский атлы тарихлық музейінде бізің белгілі суретші Юрий Карасовтың мерекелік көрсету ашылды. Озғанимада Черкесікте Қараша Черкес Республикасының башысы Рашид Семрезовпан «Газпром Межрегион Газ» Черкесік ямағатшылығының яңы тамадасы Олег Дергачевтың ұсыйолғы созды. Олег Дергачев копилар бойынша нефтегаз комплексінде құлық өтіп келген. Соңы елларда Санкт-Петербург қаласында «Газпром технологии» ямағатшылығында башыдың маслағатшысы болып ісілеген. Мұратлар бізде ортақ, ол президенттің тапшыруларын толтыру, ем юртымыздың газ келмеген яшарлақ ерлеріне газ тартуды бардыру болады, деді өзінің сөзінде Рашид Семрезов. Ноғай районында орнасқан Еркин Шахар поселогының аграр-технологиялық колледжі 90 йыллық мерекесін белгіледі. Амаламадан Рабиат Кокованың репортажы. Әлігі аграр-технологиялық колледж 1932 жылда коммунистілік ясияуқа мектебі деп ашылған еді. Бұнлерде ол Россиядың алдышы білімлендіру отанлардың санында. Ел сайын колледжді түрлі тармақлар бойынша 300 специалистлері бітіреді. Аграр-технологиялық колледж кеспілі білім берумен біргесіне икон оқу производстволық үлмі комплексін айланған. Оның бас хесабы әлігі талапларға келісілі, аряқлы білімлі несілді тербиялау болады. Мерекелі амалламада оқушыларды, мұқтушыларды Қарашай Шеркеш Республикадың правительство басшысының орынбасары Жәнібек Суюнов, Халқы Иінінің депутатлары, Білімлендіру министерствадың министрі Инна Кравченко, түрлі оқу отанлардың ректорлары алғысыладылар. От имени правительства Карачаево-Черкесской Республики от себя лично. Караша Черкеш Республикасының правительствасының өзімнің атынан мен аграр колледжді 90 йыллық мерекесімен құтлаймын. Сіздің отаныңыз ауыл хозяйства тармағына ең игі білімлі құлықшыларды әзірдейді. Еще более важным, ведь колледж – это многоступенчатая система, выполняющая одновременно множество важных задач. Баленше кере колледждік студентлері кеспілі ұсталық бойынша ашық чемпионатлардың ең ұшылері деп танылғанлар. Сонан себеп оқу отан әлігі заманға келісілі лаборатория ауыл хозяйства и агроном машинлеріне тиісленгенлер. Екі кере колледж Москвада ВДНХ-да ұзған саулай россиялық көрсетпедің лауреаты болғанлар. Аграрная элита России деген Столыпинатлы Млет премияға тиісленгенлер. Ош йылдың бойында Аграр колледж Саулай россиялық бизнес фестивальдің ең үшілері деп белгіленгенлер. Аграр колледждің оқытушылар ақында айтқанда олар барысы сұлып иған терен білімлі адемлер. Олардың арасында әлімі кандидатлар, йоғары категориялы оқытушылар, 25 оқытушы, йоғар дережелі өкімет сауғалардың иелері. Мен ақ жүректен көтір сүйініп, со икон жебелеймін. Сауғалаймын. Тілеймін Алладан, что біздің балалар, біздің жастар, қыздар мында әлемет ұсталық аладылар. Мына біздің колледж күттірі республикада, Северный Кавказда бірінші орын алады. Өзінің материальный базасымен, өзінің оқытан адамдармен. Мына юбилеймен, мерекемен, мен ақ жүректен Саулай коллективті, студентлерді, құлықшыларын, көттүрісін, мастерлер көттүрісін, на юбилеймен ақ жүректен сағырып айтқым келеді. Хайырлы юбилей болсын, игілік болсын, тылышып болсын. Мен тілеймен Алладан, сосы на учебне заведение, мында бізде тұрып, енді көп-көп адамдарды әзірлегенде Алла етсін. Бектілеймен Алладан, неге десең, науы ең ару учебнезі. Мына учебнезі заведениеде балалар құры аттестаттан басыла
дипломлар даладылар. Тракторист болсын, машинист болсын, бухгалтер болсын, экономист болсын, МЧС болсын. Тілеймен, сізді мен адамдарды на учебный заведение жіберіңіз, өзіңіздің балаларыңызды оқытсын. Енді ақ жүректен айтқым келеді, хайырлы юбилей болсын. Күттірек, коллективке күттірек студенттерге денсаулықты насыпты. Енді үкен игіліклерді болғанды алды етсін. Илдан илға колледждің оқу материаллық базасы яңғыртылнады. Білім бергенде олар ілмідейм техникада табылған яңы ескіларды игерлі құланадылар. Оқу бөлмелер, лабораториялар, мастерскойлар, яңы интерактивлі ем компьютерлі алатлармын әжетсізленген. Оқу отанның оқытушылары ем оқушылары санаторлы емленуге деңіз бойдатын шаюға мұрсатлары бар. Мерекелік кешілікті айтылғанша бүгінлерде Еркен Шахар поселогының аграр технологиялық колледжі етімісілі білімлендіру отаны. Оның басшылығы ем коллективі алдыға салған есапларды етімісілі толтырады, ем күннен күнге өрленеді. Бүгін бізде икон мереке. Бізім оқу отанымызға 90 жыл толады. Бізге ян-яқтан түрлі қонақлар келген. Колледжіміздің тарихы бек икон. Ол басланады. 1932 жылда ем бізім республикамыздай, бізім қыралымыздай сүйінішілері де көп болған, қиын күнлері де көп болған. Араларында колледжіміз кішкене кей школа рабочей коммунистической молодежи деп басыланған еді. Қауға заматында бізім колледжіміз балалар үйі болған, не десең, ян-яқтан. Қауға басыланған ерлерден балалар бізде тұрғанлар. Колледжін көп адамлары, оқушылары, оқытушылары қауға кетіп, өзлерін күшін салып, еңгуді әкегенлер. Анысын қайтып, бізге колледжге тағы да үйкен күшілері мен, сенімлері мен соны түзетіп, ем бүгінгі күнде біз үйкен колледж болдық. Колледждің оқушылары сауаплық әрекетті қатынасадылар. Ем үлімі практикалық конференцияларды, форумларда ортақшылық етеділер. Студентлердің бас ақиқаты қайырды де бірінші ем ең игі болу. Рабиат Кокова, Альбина Ламкова, соңғы хабарлар. Қараноғайда Абдул Хамид Шаршымбейш Жәнібеков атлы мектебінде ұлы аталық қауғадың ветераны Хайрудин Лукмановтың естелігіне бағысланған кешілік озды. Толы хабар Рабиат Коковадың М. Эмир Отивалиевтің сюжетінде. Естелікілі кешілікті ұлы аталық қауғадың ветераны Хайрудин Лукмановтың қардаш юқлары, оқытушылар ем оқушылар ортақшылық еттілер. Бойыл сыйлы ясы икон 100 ясына толяғы еді. Амаламадың барысында елғанлар ұлы аталық қауғада қатынасқан емьянларын берген әскерішілердің даңқын сыйладылар. Қауға басланғайлай Хайрудин Лукманов өз ырқыман фронтқа кеткен. Ол Калининскінің Күнбатар, Беларусь фронтларында қауға еткен. Егітлігі үшін Қызыл Юлдыз орденіне тиісленген. Польшады, Күнтуар Прусияды, Германияды, Чехословакияды, Австрияды, Венгрияды, Румынияды босатуда батырлерше ортақшылық еткен. Ямағатшылық құлықта белсінді қатынасқан. Бек разылығымды білемін бұл балаларға. Балаларға, который мына шу Харитон дайыры үшін еткен құлығын, еткен есін біздің қайтадан біздің есімізге салғанға. Мен Харитон Хайруддин Ажи дайыры үшін мені оқытқан, мен білемін үш бекару. Бір заманларда ол заведующий интернатта болып ішледі, біз интернатский кеділер едік. Вот. Біз әр дайымда Харитон Дайыровичтің жанында, соның жанында айланы жүрете анық. Соның айтқан сөзін тыңлап, соның айтқан ойын тыңлап біліп. Ол әбек әру әдемеді, бір ашық әдемеді. Бізге ол интернатовский ясларға бәрімізде, как біздің родной атамыздай болып, бізге қатнасы таныды. Не де айтайым, оның бір әру әдемшілік қылығы бар әді. Онымен қырда болса да, қайда болса да, онымен сөйлесең тоқтап,
Ол таслап сенде кетпей таны. Сен өзің оның яңынан таймай тұрып, сенің яңынан тайып кетпей таны. Әне сол бір адамшелігі бізге бір әрі болып жарай таны соғамыз. 100 жыл, ол біздің оқытушымызға 100 жыл бел толды. Вот біз әлі ойлаймыз, егер дейім ол бүгінге дейім жашаған болса, қайдай ақыл береге до бізге. Бізден соңғыларға, көп әдемлерге қайдай ой береді. Неше әдемді ол дұрыс жолға салаяғады. Оның айтқан сөзі, оның өзіні берген ойы әдемге бек кірет аған еді. Бұл сондай әдем еді ол. Қайырдын Хаджи Дайырович. Соғыста да болып келген, соғыста болын хабарында айта таған еді. Соғыста ол связист болған. Связист дейтаған затты, от кімге болса соға тапшырмайды. Өнішіндесе ол айлақ серьезный құллық. Амалламада мектептің Краевед Күптің ағзалары Расул Гамзатовтың сөзлеріне язылған «Турналар» деген ерді ерладылар. Солтан Суиновтың «Ел алдына» деп аталған ятлауын оқыдылар. Лукмановтың юықлары кешілік тұйғынлаушыларға өз разылықларын білдірділер. Лукмановлардың әйелінің атынан олар мектепке Ноғай ярықландырушы Абдулхамид Шершембиевич Жәнібековтың «Сөз қазынасы» кітабын сауғаладылар. Разылығымды білдіргім келеді үшілерге, балларға бегар өтіп кетті, өтті. Айттылар оның автобиографиясын, айттылар оның Вайнада болған заманларын бек айру. Өзімнің қосқым келеді, Вайнадың заманында папа бір құжыр зат айтқан еді. Мен оны өзім құжыр деп сайымаймын. Потому что оның маға о, бір икон бір зат болады. Диво деген сөз болады. Не үшін 4 жылдың арасында папа айтатын еді. Бір Ноғайда болмаған янымда, Польшада, границада уже. Радист болып жатқан, Вайнада радист болған. И мәшінінде болған оның, водителінде болған, сонымен біз бір шей үйреден еттік дейді. Бакаев деп мен оға айтадан едім, оғыма Ахаритоша деп айтадан атымды. Сонымен бір икон, ажитационный затта бойда, бізді шақырды штабқа. Білмеге кім қалды, кім өлді, и штабта фамилиямызды затпе язба. Первый кірді Бакаев. Мен отырмын, есік ашық. Бакаев фамилиясын сұрады, Бакаев деп атын сұрады. Хайрудин. Менің құжырым келді. Мен де Хайрудин, о да Хайрудин. Қайдан деп сұрады оннан? О айтты, Ставропольский крайдан ауыл ырғақлы. Менің жүрегім затқа сыймады. Менің ырғақлы, менің ауылымның янында. Мен кішкей заманым салы өтті, Кокбас ауылда. Онда өстім мен. Біз янында не шақымыз жүріп, бір-бірімізбен орысша сөйлейтін деп айтты ол папа. Соң шықты Бакаев, мені кіргізділәр. Мені кіргізгенде менен сұрап бастадылар. Сен кім, қайдан, не зат? А менің жерімді Бакаев отырады. О есті бәр затта. Бірден атылып келіп, мені құшақлап, елап, сенше Аждайырын кедес екен. А мен Аждайырда шофер болып ішілегенмін. Менің атам о заман председатель сельсовета болыпты екен. Сол заманларда бірше ішілепті водитель болып. Вот сонан алып, мен Бакаевпен саулай затты өттік. Пруссия бар ма, Австрия бар ма, Чехословакияда последний заты победады. Біз онда екеуміз бірше болдық и бірше қайттық. Вот дауда да оказывается несті адам болыпты. Вот сондай случайды ол маған айтқан, сол есімде қалған менің. Рабет Кукова, Эмир Утивалиев, соңғы хабарлар. Сөйлеу болса рекламадың заманы, соң студиямызға қайтармыз. Лундра!
пираты захватили Кисловодск. Захватывающее цирковое шоу с 29 октября в Кисловодском цирке. 2-96-58. Спешите узнать тайну пирата. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Девчонки, шубы из норки в рассрочку на 3 года без первого взноса и переплат от Снежки приехали в Черкесск. Только с 20 по 23 октября. Центр развития предпринимательства Горького 8. Огромный выбор новых моделей. И по секрету, меховой жилет в подарок. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный прием в Черкесске по улице Красноармейская, 33. Обратиться по телефону 28-00-56 или оформить электронное обращение на сайте gubkcr.ru. Государственная телерадиокомпания «Карачаево-Черкесия» приглашает на постоянную работу телеоператора. Требования: опыт работы, знание основ композиции и принцип видеосъемки. Обращаться по номеру код 8-878-2-22-02-50. В эфире Радио России, Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» проводит 29-й Всероссийский фестиваль детских и юношеских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Страна начинается с творчества». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Просыпайтесь, ребята, мы вас всех ждем. Мы там были, и мы опять собираемся туда выдвигаться. Есть желание у кого помочь нашему государству в трудное время. Пожалуйста, все вперед. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Служба по контракту – твой выбор. Тау төслер, кең майданлар, емске толы ағашлықлар, ауыл адемлерге бұл суретлер юрекке юық болады. Ер, мал, сүйген адемлер туған юртта сөлі де асты олар. Сондай адамлар Қызылтоғай ауында яшайдылар. Олардың ақында толы хабар алдыдағы беруде. Ноғай халқы өмір бойы қойшылық, малшылық, елқышылық панкар шегіп келген міллет болады. Бүгінгі күнде де сол ата-бабадан келген әрекетті йоймай туған ерді елқы, уақымал, қаратуар сылайтағанлар бар. Малды сүйемін мен. Елларымда сүйеді малларды. Сол балалар үшін өрсін қараймын мен өзімді. Туғарға шығатан санларды кемеген, менен әкішке ауылда айттында 250-270 мал құры туарға баратан еді. 50-60 мал бос үйретен еді, лайдап заулар, кішкейлер, сөйлі йоқ озатлар, туарға баратан аз мал. Адемлер уже мараз келді бір елларда, о маразлар иқты малларды, клеш иғады малларды. Клештен де нетпесен, заманыман оқыл өтпесен, иғылады мал. Қиын малды қарама сөріна, кемейді мал. Алдыңдан әсе кемейді мал.
алдын совхозлар бар еді, нер бар еді, мал көлемет серіне. Сөлі ең ұжы құры адемлерді, адемлерді де ұжы аз сылайдылар, көп сыламайдылар. Мен үйді сылайман қаралыда. Бұма керек деп айтадылар. Ну, пока үйді сылайман. Мені олым немін келіп, нетсе, ода малларына кесе ұжы 30-дан кемік менің малларым. Сон үшін соныклар ма нермен үйді сылайман өзімді. Түп еңгіл сізге қарама? Ашы сон еңгіл қарама апака. Ну, карлеге жоқ па мен ферма етіп, нетіп, ер алып, ферма етейім, нетейім деп. Аруды бор, не десең, айдақта тұрақ малың, әкеліп қапияқсың. Мұндан үйгі айдама керек, ауылға айдамайсың, ауылдан неге айдайсың. Анау бір ерде, жоқ ерде, пас беше жоқ ерде алсаң, жіберіп қапияқсың әкеттікті. Сөйлігі заманда байыр қаралдыларда мал ұслап, ет, сүт таралтып қолы көті тағанар біргесек сұраулармын соғыладылар. Олардың бірлері мал бақпаға ерлердің кемігені, пішеннің емнің басының өсуі. Ауыр қарама ем сатып аласың. Құтыр яқтан да арендаторларын әр ерлерін ағанлар ерлер үлестірілген. Сон үшін қиын-қиын болса да қараймыз. Кішке ауылда яшағандай зат жоқ басқа, құлық жоқ. Сол малмен яшаймыз. Қызыл тоғайда өмір бойы қойшылық өрденіп келген. Бүгінде отар қойлары сылап, бұтармақ түрлендіре танар яныңызда. Бізім аталарымыз, аталарымыздың аталары көшіп келген үйкен халықтан былайы ару ер кен ер берекет тоғай деп айтылған созыматында. Сондан мал сылап басылағанлар созыматында. Маллары болған, қойлары болған, атлары болған. Сонымен яшағанлар тоғайда. Көп тесемия туын дей. Ну, ару яшаймыз, бір-бірімізбен татым. Бір-бірімізге ямандық та сағынмаймыз, нетпейміз, ару яшайдыр. Міне мал сылайтанлар ару, қой сылайдылар, ат сылайдылар. Ну, яшауымыз ару сөлі. Алдында шей аталарымыз да деткен, аталарымыз да со біз ару яшасын деп, бізге көтере затты солар детіп кеткен. Етіп көтіріз датты, сіз ару яшаныз деп. И сонан зат айтайын, доғойда да ару яшылар бар аши. Көп, міне бір-бірсіне көп памат етеділер, татым яшайдылар. Ару затлар хайыр етеділер. Міне ағашыңыз да бар, ағашылық қасында бар аса ағашылық? Ағашылыққа барамыз онда да аши, онда барған үшін сөйле онды ене де ең, ну, барып, ой. Сенек сап кесеміз, нетеміз, ну, барзатларын аши ақырын сондан нетіп тұрамыз. Қызыл тоғайдың әлемет ерлері, еміс толағашылығы, шықтай таза суы, тоғайлары, көп елар артта мұндаға демлерді өзіне тартқан. Бұл ауыл, ем ауылдасылар ақында толы беруді келек берулерін бірсінде бермеге ойланамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Түнеуінлерде Есентуке қаласының Владимир Шпаковский атлы тарихлық музейінде бізім белгілі суретші Юрий Карасовтың мерекелі көрсету ашылды. Аммаламадан толы репортаж бізім алдыдағы беруде. Асаба деп аталған Юрий Карасовтың құлықларының көрсетуі бізім республикамыздың юзделуғының қалывында ем ұстадың мерекесіне аталып ұйғынланған. Бізім айтулы ердесіміздің аты тек бізім юртымызда туыл, оның тұсында да кең белгілі. Бас орында әдетінше Ноғайдың мүллет тематикасы. Бүгін біз әлемет суретші Юрий Карасовтың көрсетуін ашамыз. Бұл көрсету Қоңысы Қараша Шеркеш Республикасының юзделуғының, Россиядың маданият асабалығының аталған елдің ем ұстаның мерекесінің қалыбында ашылады, деді өзінің сөзінде музейдің директоры Алла Карчевная. Мұнда түзілген құлықлар арқалы суретлер, ағаштан ясалған қазанаяқлар, киімлер, күмістен етілген төс түймелер, білезіктер, сырғалар арқалы ұсталар қараушыларды байым әлемет Ноғай дүниесіне тартадылар. Мы видим две монументальные женские фигуры. Көрсетуді суретшідің Ноғай ел деген құлығы ашады. Оның манесі бас ойы түрлі ерлерде шашырап кеткен ұлы халқымыздың бірігуі, оның бірлігі. Бобек Карасовтың ұлы Юрий Қараша Шеркеш Республикасының ат қазанған суретшісі, маданиятының сыйлы құлықшысы, Россия Федерациясының суретшілер союзының ағзасы, көп елдердің бойында республиканың суретшілер бірігуінің басшылып келеді. Түрлі техникаларды құлық өте таған ұста айырым есті фольклор ем мүллет сюжетлерге береді. Туған халқымыздың тарих маданият асабалығын ежулейді. Я в графике, в живописи, а дочка вот прикладном искусстве, дизайн, вот
такие работы здесь. И в основном это этнического плана. То есть этническая серия у меня идет, ногаель и посуда ногайская, тоже этническая. И этническая – это картины, это символы ногайской культуры всей, с чем они связаны. Вот. Домбра, одежда, быт, вот это все, я выставил, это чисто в графических техниках. Вот. И живопись, это уже маслом идет, и графические такие, у меня и пастель, и уголь, ну, в разных техниках я работаю. Очень благодарен, то, что они предоставили такую возможность нам выставиться. И тем более с дочерью вместе, для меня это была мечта небольшая. Раз наследие, вот она должна быть кому-то, я должен передавать свои, то, что я делал, она тоже самая, последователь моя. Көрсету бойынша қонақлар тек Юрий Карасовтың туыл, оның айтулы қызы, зегенлі Фатима Карасова-Канукованың құлықларын, ярасықлы Ноғайдың мүлет киімлерінде көрме боладылар. Фатима Юрьевна, оның ақында біз өз берулерімізді көп айтамыз, сания тілмелерінің докторы, дизайнерлердің бірігуі деген халқылар ара көвінің ағзасы, архитектурное проектирование кафедрасының доценті болады. Көрсетуді бар сүйгенлер айдың соңына дейін тегін йоқламаға болақлар. Алимат Матакаева, Марияна Ташева, соңғы хабарлар. Боран шауылында Мәметеке журналының редакторы Асан Найманов пан йолығыс озды. Йолығыз журналдың 20 йылығыман байланыста үйгінланды. Найманов күшке оқушыларға яңы рубрикалар ақында айтты, баспа малын өрлендіру бойынша ойларымында бөлісті. Йолығызды оқушылар Ноғай тіл, маданият ақында сөз көтерділер. Сәбилерден басқа мектептің орта, ем, икон классларының оқушыларыманда айырым кеңесу озды. Оқушылар этно-журналистикадың негізі сөз ұсталыға ақында сұраулар берділер. Бүгін бізде қонақта Мәметеке журналының главный редакторы, басшысы Асан Найманов. Мен айтып кеттім келеді. Асан Аждаутович главный редактор болып істей келіп, бек қайратлысын көрсетеді. Бек егерлі, егерлі яс деп айтпаға. Айтпаға сүйемін, өз разылығымызды бұ яғынан біз Аждаутовшыға айтамыз. Бұйыл біздің Россия президентімін 22-ші ел білім елі, культура наследие елі деп белгілеген. Сол себептен де көпілген озғарысылар, мероприятиелер біздің мектепте озғарылады. Мен бүгін көп зат білдім. Қайдай профессия өзіңгі сайлыма керегін. Юрегім мен ойлап, сайлап қарамарықсын. Ата-аналарыңды сыйлап білмеріксін. Ноғай тілді мұтпаға керек тойқанын білдім. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Мен болсам сізден аманласамын. Яқшылпан қалыңыз. Қазан айының 17-сінде Қараша Черкес Республикада күн аралас бұлытлы. Черкес қаласында бұлытлы, кеше ауа 9 градус, күндіз 11-ге дейін жылы. Ноғай районында бұлытлы, кеше 10 градус, күндіз 11.